Сәлем, достар! Сендермен бірге Аналмай каналы. Достар, біз бүгінгі видеода әдеттегідей қағаз сыйлықтар түсіретін боламыз. Иә, қазір бұл жерде мынау бумажный сюрприздер жоқ. Ол бізде осындай контейнерде. Но ешқандай новый коллекция жоқ болғандықтан, мен просто пакетиктерді қоймай, вот осы контейнерден ала беремін деп шештім. Вот. И бізде бүгінгі видеода ешқандай коллекция аяқталмайды және де ешқандай новый коллекция жоқ. Ну, просто видео, иә. Так, ендеше кеттік, пакетиктерді таңдайық. Бізде алдыңғы видео новый коллекциясы, ол бізде монстры, вот. И біз бүгінгі видеода таңдайық. Так, қызыл түсті пакетик таңдайық, вот, осындай. Және де келесі ол бізде Кутетама. Кутетам, вот осындай төрт пакетик қалыпты. И біз бүгінгі видеода осы пакетик таңдаймыз, вот. Және де Hello Kitty. Так, так, так. Вот. И біз бүгінгі видеода ең соңғы пакетик, вот осындай көк түсті және де осындай аралар. Және де Little Ship. Жасыл түсті или қызыл түсті. Так, қызыл түсті таңдадық, жасыл түсті пакетик таңдаймыз. Және де коллекция предложение. И вот. Ең кішкентай пакетик таңдайық. Вот жасыл түсті пакетик. Және де коллекция собачки. Келесі видеода бұл коллекция аяқталынады. И біз, так, оранжевыйды таңдайық. Вот. Және де монстр, ой, ой, мистер Кап, вот. Так, осы пакетик таңдайық. Бұл коллекцияда келесі видеода аяқталынады. Яғни бізде келесі видеода вот екі коллекция аяқталынады. Және де бізде келесі видеода новый коллекция болуы да мүмкін или болмауы да мүмкін. Но болуы да мүмкін, да. И біз бүгінгі видеода вот осындай, әдеттегідей, осындай жеті пакетик ашамыз. Вот менің бумажный каталогым собачки. Бұл да, бұл уже аяқталды. Және де бұда новый коллекция жоқ. Және де келесі видеода егер новый коллекция болса, ол міндетті түрде новый каталогте болады. Вот, келесі видеоны міндетті түрде көріңіздер. Так. И скоро бұған обзор түсіретін боламыз. Бізде бірінші коллекция Little Ship. Вот. И біз бүгінгі видеода жасыл түсті пакетикті аламыз. Так, алдыңғы видеода бізде ұйықтап жатырған Little Ship түскен болатын. Ну, пакетик, вот, но клей онша дұрыс жабыспаған, сол себепті. Так, бізде бүгінгі видеода номер 1. Вот. И бұл бізде осындай, просто осындай Little Ship. Өте әдемі, өте сүйкімді. Және де біз оны қазір осы жерге жабыстырамыз. Так, сычка, вот. Ашайық наклейканы. И бір санның үстіне жабыстырамыз, вот. Мінекей. И бізде Little Ship коллекциясы дайын болды. Бұл да скоро таусылады. Үш ақ пакетик и 8, 5, 6. Вот. Так, келесі коллекция. Так, біз, ну, ашып қойдым бірақ, ну ладно. Біз бүгінгі видеода пакетиктерді әбден шатастырамын қазір көзімді жұмып. И, ну, рет ретімен ашамыз ары қарай. Так, көзімді жұмамын, жұмамын. Так, вот. Вот, но барынша араластырып болдым. И бізде қазір Hello Kitty. Так, вот алдыңғы видеода бізде осындай простой наклейка. Вот. Так, пакетик осындай. Ашайық. Мінекей. И так, бізде бүгінгі видеода бірден номерді көрейік. Номер бізде 7. Вот. Так, бұл бізде осындай Hello Kitty, өте әдемі. Вот. Но гүлдер ақ, қызыл, оранжевый, вот, и осындай бабочканың орнында гүл. Вот. Номер 7, да? И осы жерге жабыстырамыз. Так, наклейкасын ашайық. О, жоқ. А, вот. Ну, бізде наклейка сәл болмағанда жыртыла жаздады. Мінекей. Және де осы жерге жабыстырамыз. Вот. Так. Мінекей. Вот, бізде Hello Kitty коллекциясы дайын болды. Және де бізде келесі ол собачки. Вот. Так, оның беті бізде. И так, вот. Оның беті собачки. И бізде бүгінгі видеода бір или төрт түсуі мүмкін. Бұл коллекция келесі видеода аяқталынады. Ал мен қазір ойлаймын, бір түседі деп, иә. Бір түседі деп ойлаймын. Так, пакетик, бұл бізде перфорация, perforation, вот. О, жоқ. Осы жолда да шықпады. Ну ладно, былай ашайық. Вау, өте керемет. И так. Бізде осындай собака, и породасы міндетті түрде комментарий жазып кетіңіздер. Вот. Осындай аппақ и өте сүйкімді. А оның номері бізде 1. Иә, мен таптым. Вот, осы жерге жабыстырамыз. И так, наклейкасын ашайық. Вот. Мінекей. Және де бір санын үстіне жабыстырамыз. Вот. Мынау өте түзу. Мінекей, достар. Мынау барлығы өте түзу, өте әдемі шығып келе жатыр. Вот. И келесі видеода аяқталынады. Өте сүйкімді коллекция. Және де келесі коллекция ол бізде монстры. Вот. Так, алдыңғы видео новый коллекциясы. Вот оның беті. Так, осы жерде Among Us бар. Так, алдыңғы видеода бізде осындай қып-қызыл монстр түскен болатын. Так, пакетик ашайық. Нормально. И бізде бүгінгі видеода тағы да номер 1. Вот. Вау, ең әдемі монстр. Иә, вот. Осындай жасыл түсті монстр. Ну, мынаған қарағанда қорқыныштылау да. Так, осы жерге жабыстырамыз. И так, наклейкасын ашайық. Және де, достар, менде өте, мысалы, видео түсіргенде өте аз коллекция болады. Небәрі 7 или 8. Вот, көбінесе содан аспайды. Көбінесе сондай ғана пакетик ашамын. Бірақ та менде видео өте көп шығады. Вот. Аптасына 2-3 рет видео саламын. Вот. Және де коллекциялар бірақ өте аз. Есесіне видео өте көп. Мінекей. Но мен онша көп пакетикті ашқым келмейді. Ашқым келеді негізі, бірақтан оны жасауға өте көп уақыт керек. И мен сосын көп коллекция жасап қоямын алдын ала, бірақтан оны кейде, мысалы, мен көбінесе қалаға и көп жерге кетіп қаламын, сол кезде бумажный сюрпризге міндетті түрде керек болады. Ол кезде жасауға вообще қол тимейді. Вот. Соны ойлап мен алдын ала коллекцияларды өте көп жасап қоямын. Мен уже новый каталогке де өте көп коллекция жасап қойдым, бірақ оны сіздерге мүлде көрсетпеймін, оны тек алдағы видеоларда көретін боласыздар. Вот. Бізде бүгінгі видеода монстрда осы түсті. И так, келесі ол бізде предложение. Так, каталогымызды жабамыз. И, вот. Мінекей. Предложение. Алдыңғы видеода бұл бізде Twitter. Мінекей. Так. Вот бізде бүгінгі видеода ең кішкентай пакетик, но вроде ішінен өте кішкентай көлемдегі предложение шығуы мүмкін. Бұл негізі код предложение, яғни мысық тәріздес. Так. Пакетикті ашайық. Ой. Вот. И так. Бізде бүгінгі видеода осындай предложение. Вот. Так, көлемі кітті екен шынымен де. Ал бұл бізде Инстаграм. Мінекей. Номер 4. Бұл коллекция негізі көбісі жасап қойған. Негізі бұл бұрынғы коллекция. Так, осы жерге жабыстырамыз қазір. Қазіргі кезде барлығы біледі бұл коллекцияда мына қайсы қай приложение екенін. Так, осы жерге жабыстырамыз. Вот. Мінекей. Өте керемет, өте яркий коллекция, маған өте қатты ұнайды. Так, және де келесі коллекция ол бізде Куте Таун. Бұл бізде вот осы каталогте. Вот, алдыңғы видеода бізде осындай ұйықтап жатырған Куте Таун түскен болатын. Так, пакетик ашайық. Хрустящий. И так. Өте керемет. Әдеттегідей. Вот. Мінекей. И бізде бүгінгі видеода қалғандарына қарағанда сәл кішкентайлау. Бұл бізде вот осындай Куте Там. Типа китайский палочка бұл бізде, иә. Сонымен ұстап бара жатырған. Вот, түрі өте күлкілі екен. Так, а оны мен жабыстырамын. Ну, давайте осы жерге. Или так, бізде тек 3 пакетик қалды, иә. Ну, давайте осы жерге. Вот, осы жерге жабыстырайын. И наклейкасын ашайық. Вот. Мінекей. А, жоқ. Жоқ. Вот. Мінекей. Және де жабыстырамыз осы жерге. Вот, қалай. Осылай жабыстырайық. Мінекей. Және де бізде Куте Там коллекциясы дайын болды. Тек үш наклейканы вот осылай жабыстырамыз. Так, келесі коллекция ол бізде соңғы пакетик Мистер Кап. Менің ең сүйікті наклейкам. Вот. Осындай пакетик бүгінгі видеода. Хрустящий. Ашайық. Мінекей. Және де бізде бүгінгі видеода осындай Мистер Кап. Вот, типа бір бәле бүлдіріп тұр. Да? Или, ну, білмеймін. Так, а он номер бізде 7. Яғни осы жерге жабыстырамыз. Так, наклейкасын ашайық. Вот. Ой. Вот. Мінекей. Ну, өте керемет. Вот. И так, біз оны қазір вот осылай сәл жоғарырақ. Мінекей. И бізде Куте Там коллекциясы дайын болуға сәл ғана қалды, бір пакетиктен кейін. Но бұл коллекция мүлде аяқтағым келмейді. Өйткені наклейкасы өте керемет. Вот. Так, каталогымызды жабамыз. Егер сіздерге менің осы видеом ұнаса, ой, ұнаса міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Және де подписчик тездетіп көтерейік. Небәрі 7 подписчик керек болады. Небәрі 7 адам. Егер 7 адам жиналса, мини конкурс жүреді менің каналымда. Бірінші рет конкурс. Вот. Ал егер оның жеңімпазы болсаңыз, сізді керемет сыйлық күтеді. Итак, менің видеома лайк басып, ол үшін видеома лайк басып, комментарий жазып, және де міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Всем пока-пока.